Hey достар, қалайсыздар? Сіздермен бірге Али KZ. Ойбай. Бүгін біз дейтін выживаниямызды жалғастырамыз. Ну, мен аяқтан бір мынандай жерге келдім. Аяқтан сосын адасып қалдым. Өзімнің нем жақта. Қысқы биом емес жерде. Қыс болмаған. Сосын аяққа адасып кеттім. Сосын осылай болып қалды. Кетті онда. Былай болады деп ойламаппын. Онда кеттік, мына жақта выживать етіп көрейік енді. Кеттік онда, достар. Қазір мен қойып алайын от прилица. Так, кеттік, жалғастыра берейік онда. Давай мына жаққа түсіп келейік пе? Я, достар, айтыңыздаршы. Ойбай. Ой, кешіріңіздер, достар, короче, жаңа қуып кетті ғой. Кешірім сұраймын. Творческийде шығып қалғаны. Қуалап кетті ғой просто. Кетті онда, мына жерге түсіп көрейік. Оу, лез. Ойбай, құлаймын екен ғой қасқа. Мен не үшін келдім? Өзім де білмеймін. Қой, шығайықшы мына жақтан, шахтадан. Ойбай. Ей, демал құрсын. Ема, суға түстік қой. Бізге ағаш тауып, мына жақта железаны алып алу керекпіз. Ойбай, құрсын. Айбой, өліп қалдық. О, қасқа, біз мына жақтан шықтық қой. Бірақ не үшін? Өз жерімізден шыққан жоқпыз. Жарайды, кеттік, бұл жақта шөлде қалды. Ой, құм алып алайық. Шөлде қалды. Кішкене. Ауыл тауып алсақ вообще күшті ғой. Ауылда неше заттар алып алайық. Мындай. Мен мынау құмдарды не үшін алып жатыр деп ойлайсыздар? Өйткені зат терезе керек қой. Терезеге сол құм алайық деп. Осыны алайық. Керек болып қалады құмдар. Терезеге керек қой құм дейтін. 34 жететін шығар әлі 35. Хотя 40 аласың, 40. Ойбай, жер алып кетті. 42 аласың. Құмнан. О, жер. Мына жерген түсінікті. Осы жол бізді апаратын сияқты. Мә, осымен кеттің ғой, қасқа. Шөптер жинап. О, қасқа. Сосын қаяққа келдім? Мә. Бұл емес. О, қасқа таба алмайтын болдық қой. Хотя. Верстактарымыз жоғалтып алдым просто. Мына жақта қойып жатқан банан, ағаштарымызды жинап жатырмыз. Не, ағаш табылған жақсы, таба алмасақ, жестко. Өте керемет қой. О, ана жаққа түсті. Мына қар қайдан шықты? Ана төбесінен түсіп жатыр екен ғой. А, саженец түсе ме? О, түсті. Ойбай, қасқа құлап жатыр. Бұл палка түсті, базар жоқ. Саженец, палка, бәрі күйіп кетті. О, жақсы болды, вообще кайф уже. Аның үстінде төрт саженец. Мә, қасқа. 16 қайда? Қайда? 16 болмаса да 14 болады ғой. Aynen. Вообще.